Gülzar, atının zatına sayılır, dostum arkadayım. Şoldas kalan. O sefer jengemin adına içer. Şastal kadınca. Kökürегі oyau, көзі ашық. Сонда женген var mı o şerde? Aç abi. Mölder stüdyo. O zaman Mölder'e ешқандай шанс қалмады, жоқ деп айтуға. Өйткені бүгін досымның тойы. Қошемет Мөлдердің құрметіне. Ал енді Гүлзар сен бір жеңгенді шастау сондай бір примерін көріп тұрсың ғой Мөлдердің агионы. Осыған сәйкес келетін деймін. Алмушы. Бар ма сондай? Құдай, шапалақ ағай. Қошеметті қойыңыздар ағайын. Ұлдың жеңгесі Мөлдір, қыздың жеңгесі Алма. Сіздер қазір жүгіресіздер. Етікті шешекші. Қыз қосын бір. Досымен Гүлзаттың тойы күніге болып жатқан жоқ қой, бір атушы жүгірекші бүгін. Аяқты қысып бітті анау, ішіндегі капрондарыңызға сенімді болсаңыздар басына. Шешейік оны. Шешейік шыған екен. Түсінікті. Мөлдір жарайсың, Мөлдірдің құрметіне шапалақ. Ерінен жасап отыр Мөлдір. Қабылым бүтін. Истен таза. Туғыл шапалақ. Мөлдірдің құрметіне. Сіздер шешесаңыз қызып қосыш. Кетті Алма да шешейін деп жатыр. Алма құдаша. Еден шешейін деп жатыр. Қалай өз қанекей. Құп-құрғақ әлі суланбаған. Беркеңіздер. Енді мына бүлдіршіндер шетке сай жүрді. 10 жерден үйдің бір ерке баласы болсаңдар шетке шыға, сөйлеп саған да тиісті. Бір жарық дүниеге бүгін деген адам сияқты ғой. Сіздерге қойылатын тапсырма былай мына алдыңызды ішке тапсақ қойыңыз. Қазір бетіңізге соғып бәле болады. Көрдік қолыңыз таза алтын екен. Үстінде күміс бар екен, жемшік бар екен еще. Әрмесі қасың соттың патчевник сияқты. Ал, нәғіріп тұрсыз деді. Сәл үйді күліп тұрсайшы бұлай. Бұлай сіздерге қойылатын тапсырма орын ауыстырамыз. Орын ауыстырайықшы қанекей. Сіз барып келініңіздің бетін сүйесіз. Гүлзаттың. Тарисқа келініңізді, күйеу жолдасы сүй жүрмеңіз байқаңыз. Сіз барып күйеу балаңыздың бетін сүйесіз. Қайтып келіп менің бетімді сүйесіз. Міндетті түрде менің бетімді. Таза Құдайға шүкір. Күніне 5 рет жуылатын бет. Кім бірінші келіп менің бетімді сүйеді, халық куә. Екеуінің алғашқы перзенттерінің атын қояды. Келісіп ба? Шын жүрекпен келісу керек. Одан кейін ана тәліпіштені неге деген жоқ. Тиетін байларыңызға тиіп болдыңыздар. Ешқандай жігіттің көзіне осы сазалар тәліпіштені жақсы көрмей қойыңыздар сіздер. Сіздерге қойылатын тапсырма души жүгіреміз. Коробкаға автомат па, механика болса сразу беске саласаңыздар ештен қылмайды. Жүгірген күй барастардағыны екі бетін сүйіп жүгіркеп менің бетін сүйесіздер. Міндетті түрде. Түсінікті ғой? Білмеймін, өзіңізді техникалық байланысты. Бұл айналып барасы ба, еле ұшып төбеден түсесіз ба, парашюттен. Енді бет қарап тұрсақ, Мөлдір бұл енді гольф дути. Авионы 2-де 8 дейді. Сіздер енді меркі жақтан келе жатсыздар ғой. Шымкент жағы жағын Opel Vectra дей салайық. Авионы 1-де 8. Көреміз енді кім қандай бензин құйғанын. Покрышка Құдайға шүкір жаңа. Зимний покрышка. Өкшелерден сондай не шығып тұрғандай темір. Дайынбыз ба? Бір дегенде дайындалады да, сәл болсын. Олимпиада көріп бердіңіздер үйде телевизорда, қол жіберіңіз оны. Ешкім ұстайын деп тұрған жоқ оны. Кет, 1, 2, 3. Yerine
күйеуіңіз ішерді ме? Шыққан соң сөз естіді ме? Мына кісі енді авионмен 2-8 деп қателескен 5 қолы кісікі. Германский Мерседес қой. Шайынан жанды отегі, пукоте қалды. Ол репетиция. Үйренген шығарсыздар енді. Енді шынмен адуши кетеміз кәнекей. Барын саламыз, тұрыстап жүгіру керек кәне. Бір мен үштің бара арасында айырмашылық бар. Үші 2 бар. Кеттік. 1, 2, 3 кеттік. Құдай, жасым 25-ге келді. Құдайға шүкір, ізімнен жүгіріп жүрген қыздар көп. Байы бар 2 қатын осынша жүгіріп деп ойламаппын мен. Рахмет айналайын. Көкеммен соңғы рет қашан сүйістіңіз ойбай. Бір құп-құрғақ бір бәле жұрт бітейін деп қалды ғой бетімді. Сәл әрі кезде сүйісіп тұрсаңыздар шы, оның ешқандай күнәш жоқ. Бер ортаға келіңіздер бер. Келіңіздер. Жаңа мөлдір біріншіде көз тиіп қалды ма, сөз тиіп қалды ма, что-то бұл жол тормоз етіп қалды. Мына жерге келген көй колоптысын ажыратамай қалып осы жерде. Ал мөлдірдің құрметі бір, алманың құрметі бір шабала ұрып қойыңыздар. Құдайға шүкір, әулеттің үлкендері тұрған кезде сіздерге жол болсын. Ол мына жерде жүгіріп, мына жерде Меркімен Алматының арасында 2 күн су ішпей жүгірсеңіздер де ол сіздерге алғашқы перзенттің атын қоюға Құдай қаласа әулеттің ақсақалдары өз шешеді. Одан кейінгі перзенттеріне Құдай қаласа сіз қоясыз. Екіншісі